Республика партиясы отандық кинематографияның көрнекті өкілдерімен кездесті. Отандық киноиндустрия бүгіні мен болашағы тақырыбындағы отырыс Алматыда өтті. Кездесу барысында қатысушылар шетелдік фильмдерді қазақ тіліне дубляждау, салаға инвестиция тарту мәселелерін талқылады. Мамандардың біліктілігін арттыру, сапалы кинофильмдер шығару үшін қажетті инфрақұрылым қалыптастыру және мультипликация саласын дамытуға мемлекеттік қолдау көрсету де қаралды. Партия қазақ киносының бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін тиісті заңнамалар өзгерістер енгізуге ұсыныс жасауды көздеп отыр. Ұсыныс барлық тараптың пікірін ескере отырып дайындалады. Жеке меншік кино студияларда қандай проблема бар? Оларға неге көңіл бөлінбей қалған? Қандай мәселені көтергісі келеді? Соны тыңдаймыз. Кинокритиктер бар, оларды тыңдаймыз. Режиссер бар, оларды тыңдаймыз. Сонымен қатар мәдениет министрлігінде именно осы киноға киноны бақылауда ұстайтын комитет бар. Соның басшылығын кезіктік, соларында ұсыныстарын тыңдаймыз. Сонымен барлығын біріктіргелі бір шынменде де бір жақсы бір жүйелі жоба шығады деген ойдамын. Қазір қазақ киносына деген кинотеатрлардың көзқарасы өзгерді. Өйткені қазақ киносы арқылы олар кинотеатрлар өздерін жаңа Голливудтан кем емес қаржат табатын көзін көріп, қазір жаңағы Досмұқасан сияқты драмалар, сосын жаңа Оян қазақ деген киноларға да жол беріп жатыр. Өйткені көрерменнің бар екені олар мойындады, сезді.